Бәріңе сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Нұрлы KZ арнасы. Бүгін біздер мына подписчигіммен мына жақта бір Эйфель мұнарасы ма, соны ойлайтын боламыз. Короче, мына жақта менің подписчигім жүр, мистер Манас деген KZ. Короче, сол жүр. Менің атымды бірақ ол Нұрлы деп ойлайды, бірақ менің атым Нұрлы емес, менің атым Нұрлыбек. Короче, сондай бір ойын да. Короче, осы ойынға кіре салып, мен мына өзі жүр, міне, мен спин бітіп қалған. Міне, мистер Манас. Мына сен видеоға түсіріп жатырсың, видеоға түсіп жатырсың, мистер Манас. Там қалайсың? Бос сөйлей алмайды бұлар. Бұлар дегенде бұл. Мақұл, кеттік. Ал, шықтым деп қояды өзінше, иә. Видео ғой, видео ғой, достым, жазылмай жатыр ше. Видео ғой деді. Оппана, жай шығайық. Өйстіп шыға ма сонда? Қазір шығып көрейік. Ал, шығып көрейік. Мына жақта auto клип деген тұр. Auto шыға ма өзі? Аха, анада мықты нәрселер бар ғой, тез шығады ғой. Оппана, бара берейік онда. Аха, жайлап бара берейік. Ана уже үстінде жүр ғой. Мен жай жүремін ғой, қалай шығады, ей, үстіне сонда? Түсінбедім. Онда қазір, достар, кішкене күте тұрыңыздар, төбесіне қарай кішкене жайлап шыға берейін. Оппана, түстік. Ал, ақыры дегенде түстік. Ана Манас, мистер Манас деген қайда? Өйстіп қуат шығарасың. Ал, келдік. А, не дейді? Жарысасың ба дейді. Жарыс, жарысам, иә. Көрейік. Е, маған бірінші мүмкіндік бересің ба? Көрейікші, қазір айтатын шығар. Иә дейінші. Е, бірақ бұда мықты нәрселер бар ғой, иә. Иә дейік. Шанс бер ма? Иә, шанс береді екен, конечно. Андай мылтықтармен. Мына жақта вылет деген не емес па, жарғанаттың несі? Көрейікші. Ал, бұл не істейді? Бұл не істейді? 10 долларға сатып алдым бір. Аха, аха, и не істеймін бұнымен? Не істейді? Кеттік дейді. Дай басайық. О, тез шығады мынау, тез шығады ғой. Біреу басып кетті ғой. Вообще, бұда да мықтылар бар ма еді сонда? Мә, ар маған шанс беріп жатыр. Кішкене, кішкене жүріп жүріп ана басып бара жатыр еді, мистер Манас деген ше. Мә, шанс берсе. Еу, қайда шансың? Басып кеттің ғой, еу, ей. Ана мен күтіп тұрған түрім сол ма? Ё-моё, тез түсе сәл. Мына жақта Айлин ойнап жатыр. Сәлем, достар! Мына тез шығар. Мақұл, кәне, көрейік. Ал, тағы не болып жатыр? Тағы да көреміз келген кезде. Мына жақта, айтпақшы, бәк дегенді жаңа көрдім. Мақұл, давай, қазір көреміз. Оппана, құлап бара жатырмыз. Әні, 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 құладық. О, 206 теңге берді бізге. Мен не сатып аламыз? Тағы ойынға барайық. Оппана, 50 ақ доллар ма? Мынаны сатып аламыз онда. Мынаны сатып ал да, азырақ мынаны сатып ал. Ойбай, 34 ақ теңге қалды менде. Мына жақта egg дейді, жұмыртқа. Аха, бопты. Мына жақта eggке бізге хотя бы 40 керек, бізде 34. Мінші, мистер Манас, салам алейкум, не істеп жатырсың? Не дейді? Сенде ақша 4 миллиард 300 миллиард па? Да, суретке түсіп алайықшы превьюға. Давай, кел, давай. Вот, давай, болды, кеттік. Давай, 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 давай. Басып барады ғой мынау. Шош кетті ғой. Ақша да вообще болып жетеді ғой. Еба, давай, рахат қой, е. Мен вообще рахат қой. Қалай бұдан да күштілер вообще айта алмайтын шығармын, иә. Ана неғып шықпай қалды? АФК болып қалды ба? Әкесі шақырып қалған шығар, біреу шақырып қалған шығар. Вот, е, давай, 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 давай. Давай, давай, ё-моё, көп жейді ба дегенсің ғой да. Слишком көп жейді ғой ба да ол? Қатты көп жейді ғой да. Жарайды. Бұл да кейін көрсететін боламын, короче. Міне, тағы құлап жатырық. Болды. Құладық. Енді не болайын деп тұр? 489 теңге алдық, аха. Енді мынау жұмыртқаларды ашайық. Тез ашып тастайық. Мынау қазірше не дейді екен? Бір-бір жазып отыр. Докрар дейді, аха. Ең жаман сияқты оны. Давай тағы. О, Cat Epic. 50 мың ба дейді, жоқ. 50 мың емес. 50 мың ба дейді. Аха, менде жоқ. Аха, жоқ менде. Менің жерімде, менің қанатым 11 миллиард тұрады дей ма? Өзімдікін алып алайыншы бірінші мен. Өзімдікін. Ой, 2200 тұрады. Ёптай, одан барып келейік одан кейін. Ал, мына жаққа келдік, қазір секіруіміз керек. Ой, бұрылып кетпесін. Ой, бұрылып кетті ғой. Ой, бұрылып кетті. Аха. Түсеміз анда жерге, бұлт түстік. О! 11 мың теңге. О, онда сіздермен болған мен Нұрлы KZ арнасы, Манас KZ. Сау болыңыздар.